Ассаламу алейкум ағайын, арнада маман кеңесі бағдарламасы студиядан мен әдеттегідей Алихан Базарғали. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2023 жылы 1 қыркүйекте әділетті Қазақстанның экономикалық бағдаратты жолдауында қарызсыз қоғам жобасын ерекше атап өтіп, бұның игілігін халық көруі тиіс деген еді. Аталған жоба 2023 жылдан бері үздіксіз жұмыс жасап келеді, ал қазір жылдың аяғы бұл осынау үлкендіс жаңа жылдан бастап өз жалғасын табады ма? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын білмекке бүгін біздің студиямызға қарыз қоғам жобасының қаржы сарапшысы Бесенов Мереке Жұмабайұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Мереке Жұмабайұлы. Жоғарыдан таныстырып өткендей, бұл жоба 2023 жылдан бері пилоттық жоба ретінде іске асқан болатын, өз жұмысын бастаған болатын. Енді жыл басынан бері жобаға байланысты жұмыстар қалай жүргізілді? Халық осы бір жобаның игілігін көрді ме? Ассаламу алейкум. Барша Қазақстан Атырау телеарнасының телекөрермендері және де осы арнаның ұжымдастары, осы сіздердің арналарыңыздан тікелей эфирге шақырту алғаныма өте қуаныштымын. Көп-көп рахмет, алғысымды айтам. Енді бұл сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, жалпы қарызсыз қоғам жобасы, бұл әлеуметтік жоба, қазіргі таңда 2023 жылы пилотный проекті де жалпы елімізде басталды, 8 өңірде, яғни 8 облыста, оның ішінде біздің Атырау облысы да кірді. Яғни былтырғы жылы елімізде осы 8 өңірде 65 мың халықты оқытып, қазіргі таңда былтырғы 23 жылдың 42 айында елбасының, яғни президентіміздің Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлының осы өте жоғары бағасын алып, ол кісі қолдап, содан биылғы жылы Алла бұйырса 24-ші жылға осы 24-26 жылдар аралығына жоспарлап, яғни Қазақстанның елді мекендерін түкпір-түкпірін, бүткіл облысты, бүткіл халықты осы қарызсыз қоғам жобасына арқылы халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында белгілеп отыр. Яғни қазір 8 облыс болса, 26 жылға дейін жалпы Қазақстанды толық қамту ойда бар. Әрине, 23 жылы 8 облыс болса, биыл 24 жылы қазіргі жоспарымыз бойынша 17 облыс, 3 ірі қаланы оқытып дамытып отырық. Оған енді облыстың ішіне қарайтын, біздің облысқа именно келетін болсақ, оған 7 район бар, біздің облысқа қарасты аудан бар. Оған қарасты бірнеше сельский округ, ауылдық округтер бар. Сол барлық ауылдық округтерді аралап, аяқтай барып, осы қарызсыз қоғам әлеуметтік жобасы арқылы ең бірінші мақсаты халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру бұл мақсаты. Яғни бұл енді жобаға қаншалықты игілігіне, қаншалықты бағанағыдай инетте ойласаңыз, қазір өздеріңіз білесіздер, халықтың көбі қарызда, яғни несиеде. Қазір халықтың қаржылық сауаттылығының төмендігін елбасы байқағандықтан осыны оқытып, ары қарай халықтың қаржылық сауаттылыққа, қарыздан қарызға кірмеске, соның сауаттылығын арттыру мақсатында осы жобаны іске асырып отыр. Осы жоба аясында біздің өңірде қаржылық сарапшылар, менен басқа 3 сарапшы бар біздің облыста, жалпы 100-дің үстінде осы Қазақстан бойынша қаржы сарапшылары бар. Осы жоба аясында бүткіл Қазақстанымызды оқытып отыр қазіргі таңда. Енді жобаға келетін болсақ, бана өзіңізге айттым, жобаның түпкі мақсаты қаржылық сауаттылықты арттыру дедім. Яғни халықтың барлығы несиеде. Оның ішінде несиенің қазір сабақ аясында, мысалы енді практикада айтамыз ғой, өткізіп жатқанда бастан өткен жәттен халықтан сұраймыз, мысалға кімнің кредиті бар, кімнің кредиті жоқ деген сияқты. Және де одан қала берді, алып жүрген, жауып жүрген кредиттеріңіздің пайыздарын білесіздер ме десеңіз, көп адам ол сұрақтың жауабын алмаймыз қатысушылардан. Яғни бағанағы сіздің қойылған сұрағыңызға, бұл халықтың игілігіне енетін осындай жобаны алға қарай тағы да болса екен, арға қарай дамыса екен, біздің действительно халықтың қаржылық сауаттылығы төмендеп, өздері артынан алғыстарын білдіріп жатады. Енді жаңа жобаның мақсаты жөнінде қысқаша айтып өттіңіз, бұл қаржылық сауаттылықты арттыру деп. Енді қаржылық сауаттылықты арттыру үшін оның ішінде бірнеше басым бағыттарды қамтиды. Бұл жобаның өзі де, мысалы, атауына келер болсақ та, мысалы, табысыңды еселе, немесе ақшаңды жина емес, қарызсыз қоғам, яғни қарыздан құтылу, және сол қарыз құтылғаннан кейін бір өзінің деңгейіндегі бір қаржылық сауатты арттыру арқылы бір деңгейге жетістікке жету, иә. Жалпы бұл жоба кімдерге арналған, яғни мақсатын түсіндік, енді бұл кімдерге арналған? Келушілердің жас айырмашылығында шектеулер бар ма?
тоқталатын басым бағыттар, тақырыптар қандай? Нені қамтиды бұл жоба? Не үйрене аламыз? Өте орынды сұрақ, Алиқан мырза. Жалпы қарсыз қоғам жобасы бұл кімдерге арналған дегенде, бұлар да ондай жас ерекшелігі, кім мына мекеменің қызметкері или тағы да басқа не деген жоқ. Себебі қазір қаржылық сауаттылық жалпы мына өзіміз школ мектеп табалдырығында есіңізде болса, ұстаздар отан отбасынан басталады десе, мына бұл қаржылық сауаттылықта отбасылық бюджеттен басталады. Яғни үйдегі кіріс пен шығыстан. Мен бағанағы екінші деңгейдегі банктің пайызын сұрамай ақ қояйын. Яғни отанның бюджеті отбасынан басталады. Отанның отбасы үйдегі бағанасы айтқандай дестебейтіні, бұл көптеген бұл жоба аясында көптеген құнды информация айтылады. Тек қана несие туралы, я пайызы туралы айтылмайды. Ең бірінші тақырыптың аясында, бұл жоба аясында жалпы сабақ 5 күн өтеді. Аптада бір бағанағы потокке, яғни бір ұжым неге топқа. Одан кейін 5 күннің да таңертеңнен әбетке дейін өтеді. Тұсқайталық уақытта жеке қабылдау бар. Яғни бұл жобаға нақтырақ тоқтала кететін болсақ, тағы да қандай информация айтылады деген сұрағыңызға қоса кетейін. Отбасылық бюджеттен басқа бағанағы несие нарығын, пайыздарын талдау, таңдау, одан кейін кредит, депозит, және қала берді акция, облигация, инвестиция, одан қала берді. Қазіргі таңда елімізде мына білесіз қоғамның тілмен айтқанда черный список дейді халық, бірақ ондай термин жоқ. Мына 90 күннен асқан проблемный займдар бар адамдарға көп көмегі бар жалпы. Себебі осы жоба аясына қатысып сертификатын алған адамға заңгердің бесплатты көмегі көрсетіледі. Яғни 90 күннен асып карточкасы жауып қалып, одан қала берді манағы частный судоисполнитель, жеке сот орындаушылардың несіне ілініп қалғандар, карточкасының 50% ұстап отырғандар или графикке түсе алмай жүргендер, мына реестр задолженности айтамыз, борышкерлердің тізімі сол жерде жүрген адамдар болса, заңгер осы жоба аясында ол кісіге манағыдай бесплатно осы өздерінің заңгердің көмегін көрсетеді. Я графикке түсіріп беруге заң аясында или бана орысша айтқанда долговая яма дейміз ғой, қарыздан шығуға ол кісіге бір осы жобаның ең бірінші мақсаты сол. Яғни әр халқым, әр қазағым қарызсыз өмір сүрсін, несиесіз өмір сүрсін деген мақсатта осы жобаның түпкі мақсаты халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында. Одан қала берді бағанағыдан басқа өз кәсібін бастайым деген адамға, яғни бар кәсібі болса оны ары қарай дамытам деген адамға мемлекеттік бағдарламалар, қайтарымсыз гранттар, одан басқа бірнеше мемлекеттік бағдарламалар. Яғни қазіргі таңда мен жастарға, енді жалпы елбасы айтады ғой, болашақ жастардікі деп, жастарға айтарым мысалға, мемлекет тарапынан қазіргі таңда әрекет жасаған адамға берекет береді деп Алла тағала айтады. Яғни жастарға айтарым, мемлекеттен беріліп отырған мүмкіншіліктер көп қазір. Мемлекеттік бағдарламалар. Бір кәсібін бастайым деген армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді. Мысалға адамның бір ойында жүрген арманы болса, сол арманына жету үшін енді любой адамда жоспар болады, өмірге келгесін мектеп бітіретсем екен дейді, одан кейін жоғары білім алсам екен дейді, қалаған мамандығым иесі болсам екен дейді, бір басым екеу болсам екен дейді, балалы шағалы болсам екен дейді, одан кейін үйлі болсам, көлікті болсам деген сияқты әртүрлі мақсат бар. Оған жету үшін әрине барлығы қанағы қаржылық сауаттылық ақшаға келіп тұрады. Ол ақшаны үнемдей алмаған адам ол сол қойған жоспарға жету үшін белгілі бір уақытқа адам ақшасын жинақтап соған жету үшін сол жоспарды құру керек. Ол үшін бағанағы ең бірінші айтқан отбасылық бюджетті, үйдегі соның ішіндегі кіріс пен шығысты, яғни бухгалтерияда мысалға актив пассив дебет кредит деп учет болады ғой, сол сияқты өте кіріс пен шығыста баланс болып қайда кеткенін қарау керек. Қазіргі таңда жалпы біздің облыс бойынша, енді жалпы біздің облыс мұнайлы, Атырау мұнайлы Астана деп айтамыз, шүкіріміз ғой жалпы бар ғой, бірақ дей тұрғанмен де халықтың ішінде осы ауылды, елді мекенді аралап сабақты өткізгенде көптеген адамның өзі бір қол емес екі қолын көтеріп осы қаржылық сауаттылық аясында қаржылық сауаттықтарының төмендігін екі қолын көтеріп мойындайды. Сол себепті осы жобаны ол кісілер болса екен деп артынан әртүрлі көптеген жақсы отзывтарын қалдырып жатыр. Бұл бірнеше тақырып аясында, тек қана кредит пе депозит емес, бірнеше тақырып аясында ауқымды құнды информация айтылады жалпы 5 күн аясында. Жаңа айтып кеткенімізде 2023 жылы
65 мың адам осы жоба қатысты, е? Ал осы жылда қанша адам болды? Бұл 24 жыл енді бана мен айта кеттім басында, 17 облыс үші үрі қала дедім. Оның ішінде студенттер, 750 мың оқушы, мектеп, яғни қазіргі таңда біздің бірнеше планды жалпы біздің облысқа, Атырау облысына 6 мың адам оқытуға жоспар берді, план берді, яғни. Қазіргі таңда жылдың аяғы, өзіңіз білесіз, қазір 90 айы. Осы Алла бұйырса, енді бір екі потогымыз қалды. Осы потоктан кейін тағы бір потогымыз бар. Осы содан кейін аяқтаймыз жылды. Қазіргі таңда 6 мың халықты оқыттық біздің өңірден. Біздің облысқа қарасты, Атырау облысына қарасты, бана айтқан аудандар, ауылдық округтер бар. Соның бәрін оқытып, берілген жоспарды орындадық. Енді мынау жақында перевыполнение дейді. Енді сол үстіндегі артық асырып орындап жатырмыз қазір. Барлық біздің осы 17 облыс үш ірі қала бойынша барлығы берілген өздеріне жоспарларын орындап жатыр. 100%-дан асырып. Енді тағы бір қоса кететін жайт, бұл жерде бана мектеп оқушылары, студенттер деп айта кеттім ғой. Қазіргі таңда біздің отбасылық жалпы бюджетте мысалға орынсыз шығындар өте көп. Себебі бана айтқандай учет жоқ, отбасылық бюджетте есеп-қисап жоқ, кіріс шығыстың қаншалықты, қайда кетіп отырғанын. Мынандай сұрақ қоямын мен сабақ барысында. Так, араларыңызда кәсіпкер бар ма, қосымша табыс көзін табатын адам бар ма, әлде бір зарплатқа қарап айдан айға өмір сүріп жатқан қарапайым халықтың санындағы адамдарымыз ба деген сияқты. Әртүрлі мекеме болады, жеке тұрғын келеді ауылдың, любой адам қатыса алады. Сонда жас ерекшелігі ешқандай не жоқ. Жалпы енді кәмелет жасқа толғаннан бастап любой адам келіп оқи алады. Енді солардан көпшілік адам, өзіңіз білесіз, бір зарплатқа өмір сүріп жатқан халық основной манағы частьте көбі. Яғни ол кісілер айдан айға бір қалыпты жағдайда өтіріп жатыр. Содан сұрақ қоямыз, ал сіз 30 күнде зарплата аласыз, неше күн пайдаланасыз деген сұрақ қоямын. Көп жерде сол жердің сауалы құттай ақсайды, себебі үйде отшот жоқ. Бір адам 3 сағат дейді, бір адам 2 күн дейді, бір адам 1 күн дейді, бір адам бір демалыс дейді. Сондай уақытта пайдаланып түсінбейді. Сосын мен қандай әзілдеймін ғой. Сонда қандай уақытта сіз қалған уақытта тамақ ішпейсіз бе, киінбейсіз бе деген сияқты сұрақ қоямын ғой. Яғни келесі айға жету үшін ол кісі қарызға кіреді. Ауылдық жерде мысалға, енді ауылдық жер бір-бірін таниды ғой. Магазинге келіп келесі айға зарплатадан қарызға деп жасыртып қоямын дейді. Яғни жалпы негізі стратегияның 4 қадамы бар. 4 қадамның ең бірінші қарызда жүргендер, табысынан шығысын алғанда қарызда жүргендер, айдан айға шыға алмайтындар. Одан қалғандары, екінші қадамы, табысынан шығысын алғанда 0, яғни зарплатадан зарплатқа әрең жету. Үшінші, құттай ағымдағы ақша қалады зарплатынан, оны ірі шығынға жұмсап тұр. Белгілісіз бір ірі шығынға. Оған бір мысал айтайын. Мысалы қазір мектепте 10-11 класс пен студенттер 1-2 курстың қолында не телефон мысалға? Бәрінің қолында iPhone. Соңғы модельдегі iPhone. Соңғы модельді. Енді 16 шығып кетті қазір, оны алып жатқан шығар. Болсын, бұйырсын. Бірақ ол айналып келгенде бағанағы үйдегі отбасылық бюджетке ата-анаға келіп қалтасына келіп соғады. Өзі айдан айға зарплаттан зарплатқа жете алмай отырған адам мысалға. Сол себепті ең бірінші бұл жобада бағана айтып отырған отбасылық бюджеттің кіріс шығысына үлкен мән берген жөн. Жалпы. Енді бұл жерде жастардың, мына студенттердің бір қателігі өздеріне қажет пен қалауын айыра алмауынан шығар. Өйткені ол нәрсе мысалы соңғы модель телефон алуда немесе басқа бір гаджеттер алуда ол өзіне салған инвестиция болып саналады, бірақ ол қандай мөлшерде жалпы оның қазіргі деңгейіне сай келе ме, осы нәрселерді бір айыр болған жөн секілді. Жаңа студенттер оқушылар деп айтып өттіңіз, жалпы бұл сөзіңіздің сыңайына қарасақ жалпы мектептерде де жоғары оқу орындарында бұл жоба аясында осындай жұмыстар жасалады секілді. Әрине, өте орынды сұрақ. Бұл енді қазіргі таңда біздер мысалы студенттерді, мұғалімдерді барлығын оқытып жатырмыз. Арнайы бөлек осы Астана қаласынан мектептің ішінен осы енді жергілікті жердің облыс аманат партиясымен бірлескен жоба ғой. Соның барлығымен мұғалімдердің несін алып мұғалімдерді оқытты. Енді ол мұғалімдер мектеп оқушыларын оқытып жатыр. Неге? Себебі осы жоба аясында бұл жоғары билік басшыларына яғни ұсыныс түсті. Себебін айтайын, осы сабақ барысында мына ақшаның қазіргі таңда енді кәмелетке толғаны бар, толмағаны бар, бірақ ақшаны қаншалық қиындықпен келетінін бала негізі көп білмейді ғой. Оны үйден мына любой нәрсе отбасынан басталып тұр ғой, тәрбиеден басталады. Отбасылық мына отан отбасынан басталса, қаржылық сауаттылықта отбасылық бюджеттен басталса, үйдегі тәрбие осы жобаға да өте маңызы бар. Себебін айта кетейін, қазіргі бана мен студенттермен үлкен мектеп оқушыларына тоқталсам, қазір енді садик пен бастауыш сыныптарын тоқталайын. Мысалы, қазір енді әрбір үйде Аллаға шүкір ұрпақ көрген қазақпыз ғой, бала бар ғой, бір үйде
бірінші бала болу мүмкін. Қазір садикке баратырып, или мана мектеп бірінші, екінші класын оқушы болса, я мектепке баратырып, или садиктен или келатырып, обязательно через магазин келеді. Сонда осы қоғамда болып отыр ма деп сабақ аясында сұрақ қойған жағдайда, я деп сөйлейді халықтың бәрі. Через магазин обязательно дейді. Яғни, содан магазинге кіргенде сіз дым жасаған жоқпын сауда дегенде, қанша жасайсыз десем, ол кісілер енді қазір әркім әртүрлі ғой, алатынына байланысты. Сонда бұрын енді одан қала берді, ақшаның құнсыздануы да бар ғой, инфляция. Яғни бұрын 5000 теңгеге бір үлкен қара пакетпен тамақ алып шығатын болсаң, қазір 2-3 нәрсені ұстап алып шығасыз. Яғни теңгені құлдырау бұл. Оның барлығын бала ақшаның құнын, я қаншалықты ата-ананың бір айдан бір айға бір басшының басшына қасқабағына қарап жұмыс жасап қиындық екеніне түсінбейді. Сол себепті осы жоба аясында яғни оқушыларды да оқытуға бел буып отыр. Рахмет, Мереке мырза, сөзіңіз аузыңызда. Қазір енді осы қызық кеткен жерде тізгін тарта тұруға мәжбүр болып тұрмыз. Қазір аздаған үзіліс бізде. Қадірлі көрермен, арнаны алыстамаңыздар. Біз жарнамадан кейін жалпы қарыз қоғамды құруға арналған бірнеше кеңестермен бөлісетін боламыз. Және де мемлекет тарапынан жасалатын ауыл аманаты жобасы жөнінде тарқатып айтатын боламыз. Арнаны алыстамаңыздар арнаны. Қадірлі көрермен, біз әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қарызсыз қоғамды қалай құрамыз. Егер аталған тақырып бойынша көкейкесті сауалдарыңыз болса, 71-22-95-68-26 теленөміріне қоңырау шалыласыздар, немесе 878-620-35-32 теленөміріндегі әлеуметтік желімізге өз сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Мереке мырза, жаңа келген жерімізден жалғастырсақ, енді бұл жобаның тіпті оқушыларды, студенттерді былай қойғанда балабақшадағы балдырғандарға да осы үйрету, оқыту жөнінде бір айтып жаттыңыз әдемі әңгімені. Жалпы мана оқушылар, студенттер деп қалдымыз ғой. Енді бұл жерде осы өткен жылдан бастап 21 жасқа дейінгі жасөспірімдерге несие беру тыйым салынды. Одан бөлек мына коллекторларында мына қоймастан қоңырау шалып осындай бір әрекетке баруына да бірнеше тыйымдар салынды. Енді өзіңіз осы жобаның сарапшысы ретінде осы бір заң жобалар қаншалықты дұрыс болды деп ойлайсыз? Қаншалықты тиімді деп ойлайсыз? Әрине, өте орынды сұрақ. Енді бұл жоба аясында мана енді мен мана садиктің балабақшаның несін оқытады деп айтқан жоқпын. Яғни оны оқытпаймын, мектеп оқушыларын оқытып жатыр. Себебі мана ақшаның қаншалықты қиындықпен келетіндігін түсіну үшін. Енді сіздің сұрағыңызға келіп тоқталатын болсақ, бұл арада 21 жастан қойған себебі қазіргі таңда мен өзім осы үкімет басшылығының өзгерістер енгізгеніне мен қолдаймын. Себебі 18 жастан, даже одан да бана 11-12 класс үлкен ересектер деп айтып отырмын, қолдарында бір-бір айфон. Яғни олар 18 жасынан келіп несие алатын болса, оның қасында қазір мысалы салыстырмалы түрде сізге сабақ аясындағы нелерді айтайын, форс-мажор частьтерді. Яғни жастар түгел ақыл тоқтатты деген 30-дан асқан азамат, яда одан да әкемізбен, анамызбен, или апкамызбен басқа да растағы адамдардың өзінің қаржылық сауаттылығы төмен. Енді ол жаңадан мектеп бітіріп, жас тек енді-енді коммерциясқа толып, алдардың енді-енді қарап отырған адамға несие алу ол өте қате деп ойлаймын. Сол себепті құрттай 20 жасқа шейін мектеп бітіргендегі алған білімін, жоғары білім деңгейде или орта білімін алып, арғай жалғастырып барып, өз маман қалаған мамандығын иесі болғаннан кейін, жұмысқа орналасқаннан кейін, 21 жастан кейін алса мүмкіншілік. Онда да жалпы негізі несиені мен алды алма деп те айта алмаймын. Себебі алып тұтынып білу керек. Себебі несиені алып қазір қазақ десе өзімізге тиеді, өзіміздің қазір мына қоғамда болып жатқан жағдай несиемен жауып отырмыз ғой, шындығына келетін болсақ. Ондай да ең өкініштісі, яғни ол қарыздан қарызға белшеден бату деген сөз. Ал коллекторларға келетін болсақ, енді частный судоисполнитель коллекторларды қазір өзіңіз білесіз, мана мен басында да айта кеттім, біздің жобаның оқып сертификатын алған адамға заңгердің 5 балатын көмек көрсетілді. Яғни графикке түсіруге, коллектордың алаяқтың құрбаны болмауға, одан қалай берді өзіңіз білесіз, мына қарызға белшесіне батқан долговой яма дейді, ондай адамның шығатын мүмкіншілігі болмаса, өз өзін, өздеріңіз білесіздер, 23 жылы жеке тұлғаның өз өзін банкроттыққа жариялауға заң шықты. Ол жөнінде де өз өзін мана қарыздан шыға алмайтын мүмкіншілік болмаса, егер сол критерияларға кіретін болса, заң аясында заңгер осы өз өзін жеке тұлғаны банкроттыққа жариялауға да көмектеседі.
жалпы қазір практикадан көптеген адамдар осы жоба аясында оқып өз-өзін банкроттыққа жариялаған адамдар да бар. Жалпы бұл жеңілдіктер жөнінде жақсы айтып өттіңіз, рахмет, толыққанды жауап болды деп ойлаймын. Енді бұл биылға статистика бойынша биылға өткен жылғы адамдардың қатысуы бойынша жалпы жобаға жасалған жұмыстар жөнінде айтып өттіңіз. Енді келесі жылдан бастап бұл жалғасын табады ғой, бұл жоба үздіксіз. Әрине, алла бұйырса, биыл енді өзім бана айта кеттім, енді келесі апта бір тобымыз қалды, сонымен аяқтаймыз, сосын жылды қорытындылаймыз, Астана қаласына барып. Содан кейін алла бұйырса, жоғарыдағы басшылардың айтуы бойынша алла бұйырса, 13 қаңтардан бастап, қайтадан осы облыста енді оқымаған халықтың басқа да халық, яғни біздің облысты түгел оқытуымыз керек қой. Енді бана айттым, 17 облыс оған қарасты. Барлық елді мекенді оқытамыз деп, енді біз өзіміздің облысымызға жеке тоқталатын болсақ, яғни биыл 23 жылы, 24 жылы оқымаған халықты арай оқытып жалғастырамыз. Келесі жылдың тақырыбына, жоспарына байланысты, енді банаға основной частьті айтамыз, онда кейбір частьтен бана орысшаға айтып жатсам айтып берсіздер. Яғни көп адам, халықтың көбі 90 күннен асқан проблемаға зайымдар көп. Сол жағына көп көңіл бөлеміз деп отырмыз. Алла бұйырса, 90 күннен асқан проблемалы адамның енді ол семьялық жағдайында кері әсер береді, қалай әсер ететінін білесіз, кері әсер беретінін. Яғни енді сол 90 күннен асқан, алла бұйырса 24 жылы келесі 90 күннен асқан пайызы несиесін төлей алмай жатқан, яғни проблемалы заемдармен сол именно сондай адамдармен тікелей жұмыс жасайтын боламыз. Жалпы бұл 24-тегідей оқылтыла береді, бірақ основной массаны осы 90 күннен асқанға белгі болып отыр. Басым бағыт осылай алып отыр. Жалпы бұл жобаға қалай тіркелуге болады қатысу үшін сабақтарға? Өте орынды сұрақ, Әлихан мырза. Бұл жобаға жалпы енді қазір дамыған заман, телефон, сайт, әртүрлі жағдай бар. Қазір қоғанфин дейтін сайт бар. Қоғанфин.кз дейтін. Содан арызыңызды қалдыруға болады. Электронный манағы банктердің рекламасы сияқты, неге қайда из дома дейді, үйден шықпай арыз қалдыруыңызға болады. Егер де цифрлық жүйеде аяқтай келем десе, жергілікті жердегі или аудан орталығындағы или қаладағы аманат партиясына келіп или акимат жергілікті бәрі бірлесіп жұмыс жасап отырған жоба бұл, елбасы қолдағасын, яғни президентіміз қолдағасын. Ол жеке мекемелерге келіп ауылдың акиматы, сельский округтің, районның или аманат партиясына келіп тіркелуге де болады. Бұл жерде бір айта кететін дүние, бұл жобаның мемлекет тарапынан жасалған жеңілдік, тегін жоба екенін айтып кету керек секілді, себебі халық әрине бұл да бір мысалы ақшалай, қаржылай төлем арқылы жасалатын бір қазір енді курс вебинар деген секілді дүниелер көбейіп кетті ғой, ода сондай деп ойлап қалуы мүмкін ғой. Әрине, енді бұл жоба жалпы бана мен айттым, 5 күн сабақ өтеді бір топқа. Тұсқайталу уақыт жеке қабылдау, себебі көпшіліктің ортасында менің бәлінше кредитім бар, карточкам жабығы или тағы да басқа, өз өзімді банкроттыққа жариялайын деп едім или тағы да басқа деген сұрақты ол көпшіліктің ортасында қоя алмайды ғой. Сол себепті жеке қабылдаймыз, 5 күн сабақ өткізгеннен кейін сертификатын табыстаймыз. Сертификаттың қайда пайда асатын бана айттым, заңгердің бесплатно көмектеседі. Одан басқа қала берді, өте қаржы саласына байланысты құнды информация айтылады. Осы 5 күн өткен сертификаты барлығы бесплатно, ешқандай қаржысыз. Өздеріңіз білесіздер, бана айта кеткендей, сеттің дамыған заманы қазір Инстаграм, ТикТок, Фейсбук, бір сілтемеге кіріп банаға миллион декретке, тағы да басқа менің төменгі вебинарыма или банаға менің инвестициям сал или ақшаңқы бір ақша салса қандағы дейді де төменгі бесплатно менің сілтемеме өт или подробный кнопкасын басыңыз дейді, оның ішіне кірсеңіз сізде ақылы түрде я картаңыздың нөмірін сұраңыз или осындай суммаға жібересіз деп ақылы. Онда несиеге береді қазір? Әрине, кәсіпкерлікке береді қазір. Соны бірақ халық оқып та жатыр. Кейбір жерде ақсап келіп жатқан адамдар бар. Мен сіздің жобаңызды мысалға 20 мың теңгеге оқыдым дейтін Қызылқоға ауданының өңірінде адамдар болды айтқан. Мен мынандайды естімеппін, бірінші рет келіп отырмын мына жобаны. Мен сізден келіп бесплатно алатын едім деп қарызымды. Енді қазір осы келіп жатқан адамдар жөнінде айтып жатырмыз ғой. Жалпы өткен жыл мен биылғы манағы қатысушыларда бір айырмашылықтар бар ма? Жалпы осы қаржыға қатысты таным сенімдерінде, жалпы өзіңіз енді аудандық, ауылдық округтерде көп жүресіз осы жоба байланысты, иә? Жалпы ауылдағы ағайынның осы қаржыға қатысты түсініктері қандай деңгейде сіздің ойыңызша? Жалпы
былтырғы жылмен енді салыстырғанда бана план мен жоспар мен арастырғанда арасы жер мен көктей, қазір бүткіл Қазақстанды елімізді оқытуға бел болдық деп айтып отырмын. Келесі жылы жалғасын табып деп тағы да айтып отырмын. Қазір сұраныс жақсы. Жалпы бар. Бірінші келгенде қатысуға негізі халық қазір жиналуда қиын ғой жалпы жергілікті жерде. Ауданда болсын, аудан орталығы болсын, оған қарасы ерке өкір болсын. Бірақ келіп құттай бір күннің сабағын алғаннан кейін уже ол кісіде мына заинтересован дейміз ғой. Белгілі бір деңгейде қызығушылық пайда болады. Жалпы бірден жинап қарсыз қоғам қаржылық сауаттылықты арттыру дегенде құттай түсіне алмайды. Не айтылады деген сияқты көкейтесті вопрос болады өздерінде. Сұрағы болады. Оның мына жерге келіп сұрағын алғаннан кейін ол өзінің яғни жұмыстасын одан қала берді манағы ағайын тумасын шақырады. Манағы 90 күннен асқан адам болса оны шақырады. Өзінде болмаса да басқа адамды. Яғни сұраныс бар. Жалпы. Жалпы тұрғындардың бірі манағы бір ең бір осал тұсы жаңағы қаржыға қатысты ақша қолдың бірі немесе келер жер кең болсын деген секілді. Осы арқаны кеңге салу әрекеттері осы қарызға кіруге бірден-бір әсер етеді секілді ауылдық өңірлердегі тұрғындардың осыны жалпы байқалады ма негізі? Енді бұл арада жалпы негізі қалалық және ауылдық или сельский округ аудандық деп бөле алмаймын. Себебі сіздің сұрағыңыздың жаны бар, өте орынды. Қазір біздер мысалға жалпы осы отбасылық бюджетте үйге кіретін кірістің жалпы ұстаным бойынша 10%-дан 30%-ға дейін жоқ ретінде есептеу керек. Яғни на НЗ, на черный день ақшаны жинау керек. Қазір өмір болғасын қуанышы мен қайғысы бірге жүреді, өзіңіз білесіз. Сондай мысалға мынандай нелер болып жатыр қоғамда. Бала үйленемін дейді аяқ астында, или қыз күйеу өтемін дейді. Сізде жинау ақша жоқ, сіз не істейсіз? Несие алуға тура келеді. 5 жылға кредит, 5 миллион кредит алады мысалы. 5 жыл 4 сағатта той өтіп кетеді. Яғни сондай банаға отбасылық бюджетті құттай кірістер ұйымдастыра алмайды. Яғни сол себепті біздер сабақ аясында 10%-дан 30%-ға шейін жоғары ретінде есептеңіз деймін. Одан қала берді банаға сіз айтқандай бас аман болсын, денсау болсын, көрермін деген банаға біздер әр нәрседен бір белгілі бір уақытқа бас тартуға келіспейміз ғой қазіргі таңда. Қоғамда барлық жерде ол ауыл бана аудан деп бөле алмаймын. Сондықтан жалпы бұл нәрседе негізі ақшаны жинақтау керек, басаған болсын, денсау болсын, мен жүрмеу керек. Мысалға мен қазір депозит ашып теңгелей, долларлай, алтындай да жинайтын түрлерін айтамыз, банктің пайыздарын айтамыз қандай екен, қалай жинағанда қалай болатын, мына жағынан инфляцияны айтамыз жеп қоятын. Соның бәрін айта келгенде халық соның өзінде есепті проектормен, летокрамен сабақ көрсетіп отырғанда ал неше жылға есептейміз депозитті, ал неше жылға сала аламыз, кімнің қандай мүмкіншілігі бар, әркім өзінің отбасылығына байланысты, кірісіне байланысты жинайды ғой енді. Біреуге миллион келсе, біреуге 500 мың келуі мүмкін, біреуде бірнеше адам семья асыраушы болса, біреуде бір адам болуы мүмкін, әркімнің отбасылық жағдайына байланысты. Енді соған байланысты мен мысалға айтқанымда ол кісілер бағанағы 5 жылға салайық орташа деймін ғой, 30 жылға жинап десең, қазір енді бүгін бар адам ертең жоқ деп жүрген адам басаған болсын деп 30 жылға дегенді ешқайсы салғысы келмейді. Ашындығына келетін болса, оларда қаржылық сауаттылық өте жоғары болатын болса, үлкен сұраққа, үлкен сумадан, или қысқа сұраққа үлкен сумадан салса, ол жалпы ақша жиналады. Енді бұған тоқтала кететін болсам, барлық жерде бар ондай. Мына ұзақ мерзімге жинауға көбі қарсы яғни. Пайдаланып тұруға, ақшасын, қолда ақшасын сол ойда пайдаланып тұруға тырысып тұрады. Рахмет, Мереке мырза. Енді жалпы қарыз алу, несенің көп пайызбен несие алу деген секілді бұл кемшілік тұстары енді халқымыздың. Алайда бір мемлекет тарапынан жасалып жатқан жақсы бір жеңілдік осы несие алып кәсіп ашып нәсібін көріп дейтін жандарға осы ауыл аманат жобасы өткен жылдан бері жүзеге асқан болатын. Енді осы жоба жөнінде эфиріміздің қалған уақыттарын осы жоба жөнінде арнасақ, бұл қалай жүзеге асады, осы жөнінде тағы айтып өтсеңіз толықтырып өтсеңіз. Өте орынды сұрақ. Бұл ауыл аманаты жобасы, яғни мемлекеттік бағдарлама, панамен қарызсыз қоғам жобасында көптеген құнды информациялар, құнды нелер айтылады деп айттым. Соның ішінде айта кеттім, байқасаңыз, яғни мемлекеттік бағдарламалар дедім. Бұл ауыл аманаты сол мемлекеттік бағдарламалардың ішіне жатады. Яғни мемлекет ауыл аманатының берілетін пайызы 2,5. Мен мына несиенің пайызы. Бұл енді екінші деңгейдегі банктер сияқты, яғни
жеке адамға, тұлғаға, физлицоға берілмейді. Яғни, ипі, то, кәсіпкерлерге беріледі. Бар кәсібін дамытам деген адамға, или армансыз адам қанатсыз құспен теңдерін, өзінің ойында, арманында жүрген бір мақсатына жеткісі келетін адам, бір кәсібін ашқысы келетін адамға, бар жаңадан кәсіп бастауға да болады. Яғни, көптеген ерекшеліктері бар. Ауыл аманатын былтырғы жылы біздің облысқа, бұл да мемлекеттік бағдарлама, былтырғы жылы пилотный проекті де басталды. Яғни, біздің бүткіл елімізде ол да Қазақстан бойынша беріліп жатқан бағдарлама, яғни сельский хозяйство дейміз, ауыл шаруашылық бөліміне қатысты бағытқа беріліп жатыр жалпы. Аты затына сай ауылдық жердегі адамдардың, халықтың яғни әлеуметтік жағдайын көтеру мақсатында төмендетілген пайызбен беріліп жатырған несие. Яғни бағана мен бір сөзімді айта кеттім, қазіргі таңда жастарға ұмтылам, алға, ағылған мақсатыма жетем деген адамға мемлекет тарапынан көптеген бағдарламалар бар дедім. Соның бірі осы ауыл аманаты. Яғни 2000 жарым МРП деп отырғанымыз, былтырғы жылы осы жоба аясында ауыл аманатының несие менеджері болып өзім қызмет атқардым. Осы біздің облысқа 1 миллиард 504 миллион теңге бөлінді. Ол толықтай игеріліп, 192 кәсіпкер осы несиемен қамтылды осы жоба аясында. Бұл жобаның беретін мекемесін айта кетейін, ауыл аманатының ауылдық жерде беріледі. Қаланың өзінің пропискадегі тұрған адамға ол кісілерге берілмейді. Бірақ қаланың ішіндегі отдален емесі дейміз, ол сельский округтар, Еркінғалинский сельский округ, Қайыршақ деген сельский округ, Алмалы бар, шеткі ауылдары, яғни дамбы деген сияқты елді мекендің адамдарды алады. Оның осы ойын нақты қазір бұл тікелей эфир болғандықтан уақыт шектеулі ғой. Жалпы оның осылай басын айтатын болсақ, ұзақ өте әңгіме, яғни қысқаша тоқтала кетейін. Жалпы пропискасы 6 айдан жоғары болу керек бағанағы жергілікті жерде. Қазір енді пропискіні өзіңіз білесіз ғой. Электрон ключпен шығып, үйден шықпай пропискаға отыра қоюға. Қалған адамдар ауылға отыра қоюға келеді. Сол себепті 6 айдан именно ауылдық жердегі халықтың несие алсын деген мақсатында, әлеуметтік жағдайы көтерілсін, ең бірінші жұмыссыздықты азайту мақсатында одан қала берді. Бана 2000 жарым МРП деп айта кеттім. Былтырғы жылдың 2000 жарым МРП-сі 8 миллион 625 мың болды. Биылғы жылға 9 миллион 230 мың. Алла бұйырса бұл жоба келесі жылда болады. Беретін мекемелер АО СПК деп айтамыз, яғни социальный предпринимательский корпорация, Атырау қаласында Сатпаева 23 Б деген мекемеде орналасқан. Сол мекемеге барса, осы условияның келесі жылға бөлінетін ақшаның нақты қай бағытқа берілетін, кімдер ала алатын барлығын нақты сол жерлерден білген дұрыс. Енді мен былтырғы жылдың осылай басына қысқаша тоқталсам, жалпы жас ерекшелігі 18 жастан до пенсионный возраст, зейнеткер жасына дейін, сосын бір тағы бір артықшылығы, көптеген артықшылығы бар жалпы. Артықшылығы жұмыс жаса, жасама бұл несиеге қатыса алады. Тағы бір артықшылығы ИП деп айтамыз, яғни жеке кәсіпкер ИП-ны қазір ашып та сразу бұл кәсіпке қатыса беруге болады. Кейбір жобалар бар мысалға мемлекеттік. Қалыптасқан кәсіпкер, яғни 3 жылдан асқан қалыптасқан кәсіпкер болуыңыз керек. ИП-ыңыз 3 жыл болу керек ашылғанда. Сондай жағдайларға қарағанда бұл жоба, яғни бұрыннан 10 жыл бұрын ашылған ИП-ыңыз болса да, қазір ашсаңыз да бұл жобаға қатыса аласыз. Бірақ условиялар бар. Енді нақты осы жобамен, СПК-мен, яғни атамекен Атырау бизнес қолдау мекемесі, атамекен палат предпринимательді айтамыз, соның ішінде орналасқан мекеме операторлық қызмет атқарады. Сол бірлесіп, үш жақты ауыл шаруашылық бөлімі бар, үш жақпен солардан қаралады. Атамекеннен документ қабылдап, барлығын түсіндіріп, консультация беріліп, одобрениесін алады, ақша финансирование СПК дейтін мекемеден шығады. Одан қала берді, ол енді бағана мен жас ерекшелігін айттым, кімдер ала алатынын айттым, пропискасын айттым. Енді қай бағыттарға қысқаша айтып жіберейін, ауыл шаруашылығы, соның ішінде мал шаруашылығы, егін шаруашылығы, балық шаруашылығы, құс шаруашылығы, оған қала берді кәсіпкерлік бағыт, кәсіпкерлік бағытының түрі бар, яғни ауыл шаруашылығына қатысты бағыттарға. Производство болса да, жалпы оларға да бөлек производство, елді мекенде мемлекеттік бағдарламалар бар. Одан қала берді жеткісілік көлік алуға болады, такси қызметіне. Қазір жұмыста бос адамдар ауылдық жердегі ауыл мен екі ортаға неге шығуға, одан қала берді жүк тасымалдауға газель көлігін алуға болады, тракторды алуға болады. Барлығын қазір қарасаңыз, таксисте бір семьяны асырап отыр. Жүк тасымалдаушы, газель айдаушыларда қосымша табыс, әрине нақты табыс болса да, белгілі бір жұмыс жасаған адаммен, яғни одан аз таппаса, көп таппаса аз таппайды қазір. Тракторды жақсы өте не әкеледі,
арендаға салсаңыз да, или былай жеке нелерге шықсаңыз да, рейстерге көптеген, яғни көптеген бағыттарға беріледі. Рахмет, Мереке Мырза, бізге берген уақытты аяқтап қалыпты. Осынау айтулы, осындай мемлекет тарапынан жасалған жобалар жөнінде кеңінен таратып, халыққа деген өз кеңестеріңізді маман ретінде, сарапшы ретінде осы тарапты айтып берген үшін алғысымды білдірем. Жалпы жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін, келесі жылға осы жоба аясында осы өзінің қаржылық сауатын бір белгілі бір деңгейді арттырып, қарызға кірмей, осы жаңа Қазақстанның жасампаз тұрғындар ретінде осындай бір тұлғаларымыздың болуы тілектеспіз. Рахмет сіздерге. Әмин. Рахмет сіздерге де. Ұжымдарыңызға сәттілік, шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі тағы бір осындай жақсы ұйымдастырылған эфир болса, сол жүздескенше. Осындай игі істердің басында болу керек. Әмин. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгінге осы. Бұл қарызсыз, қарыздан шығу, жалпы қаржылық сауатты арттыру, бұл тек мемлекеттің ғана қолында тұрған дүние емес. Бұл сіз бен бізге келіп тірелетін бірден бір факторлар. Қарызсыз қоғамды бірге құрайық. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.